أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم حرمتا مسلمان باورлар الله تعالى башаларымыздың құлшылық ғибадаттарымызды қабыл етсін екі дүние жүздерімізді жарық қылсын. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырып өте маңызды тақырыптардың бірі дұғадан кейін бетті сипау мәселесі. Бұл жөнінде жалпы имам ан-Науи рахимахулла өзінің мәжмуа кітабында дұғаның әдептерін бірнешеуін келтіріп кетеді. Дұғаның әдептерінің бірі бұл дәретті болу және де қыблаға қарау, белгілі уақыттарда дұға істеп болғаннан кейін, дұға жасап болғаннан кейін бетті сипау, бұл да дұғаның әдептерінен деп имам ан-Науи рахимахулла өз мәжмуа кітабында 4-ші томында келтіреді. Және де пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям имам Тирмизи рахимахулла және де уәл-хаким риуаят еткендей, бұл хадисті ибн Умар радиаллаһу анхудан риуаят етіледі. Имам ан-Науи рахимахулла кешіңізді, пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям кана расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям иза мадда ядаһу фи дуа лам йараддуһума хатта йамсаха бихима ваджаһу. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям дұға қылған кезде бетін сипамастан қолын жерге түсірмейтін еді дейді. Умар радиаллаһу анху пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям қашан бетін сипаса, дұға қылған кезде бетін сипамастан қолын жерге түсірмейтін еді дейді. Жалпы бұнда имам Хаджар Асқалани Булуғул Марамда және де Абу Дауидтен келген риуаятты хасан хадис деп келтіреді. Қалел Сунуани фи Субулі Сәлемді имам Сунуани өзінің Субулі Сәлем атты кітабында фихи далилун аля машруиати масл важх биядайн баъда аль-фараъ мин ад-дуа. Дұға істеп болғаннан кейін бұл да дұға істеп болғаннан кейін бетті сипау дұғаның әдептерінен деп имам Сунуани өзінің кітабында келтіреді. Және де Абу Дауидтен, Ибн Мажа уәл-Хаким, имам Байхақилерден риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді: сендер Алла Тағаладан қолдарын алақандарыменен сұраңдар дейді. Қолдарын сыртқы жақтарыменен сұрамаңдар. فَإِذَا فَرَغْتُمْ فَامْسَحُوا بِهَا وُجُوهَكُمْ. Егер де сендер дұға жасап болғаннан кейін екі қолдарыменен, яғни қолдарыменен бетті сипаңдар деп келтіреді. Қараңыздар, бұл жерде имам ан-Науи сынды, имам Байхақи және де Хаджар имам Хаджар Асқалани өзінің Булуғул Марамында имам ан-Науи рахимахулла ірі-ірі ғалымдарымыз дұғадан кейін бетті сипау дұғаның әдептерінен деп келтіреді. Сондықтан да біз қазіргі таңда көптеген бауырларымыздан естиміз, жалпы дұға қылған кезде бетті сипау бұл бидғат, бұл діндегі жоқ деген нәрселерді айтады. Бұның барлығы жалған. Әлбетте дұғадан кейін бетті сипау ислам әлеміне танымал ірі ғалымдардың өзі дұғадан кейін бетті сипау дұған әдептеріне кіргізген. Алла тағала башаларымыздың құлшылық ғибадаттарымызды қабыл етсін. Ассаламу алейкум рахматуллахи тағала уа баракатуху.